Қайырлы күн, құрметті көрермен. Біздің бүгінгі қонағымыз мемлекеттік сыйлықтардың лауреаты, Кеңес одағының халық әртісі, Кеңес одағының еңбек ері Бибігүл Ахметқызы Төлегенова. Қош келдіңіз. Рахмет. Бибігүл апай, қалай денсаулық қалай бүгінгі күнде? Құдайға шүкір, жүрміз ғой, аман есен. Сол денсаулық арқасында шапқылап жүрміз ғой, Астана мен Алматының екі ортасында. Бибігүл Ахметқызы, осы 30 күні үлкен сіздің бенефисіңіз болды. Иә. Yeah. Бұл мен түсінуімше Қазақстан сіздің осы бола декабрь айының 16 күні ғой деймін, сіздің туған күніңіз. Солай ма, 90? Соған дайындық басталды деген сөз деп ойлаймын. Қалай өткіздіңіз осы? Бұл дайындық өзі жылдың басынан басталып келеді. Иә. Мен жақында осы апрель айында Москваға барып, Москвадан Путиннің қолдауымен жасалған бір Содружество звезд СНГ деген бір не бар екен, лауреаттық бар екен, сол лауреаттықты алып келдім. Ойлаймын, сол значит менің биыл юбилейный жылым болғаннан кейін басталып жатыр. Енді ресейге де мың рахмет мен естерінде ұстағандарына. Енді қазір өзіміздің жақында Қызылордаға барып келдім осы жазы күні. Ал енді осы бүгін алдын күн осында Астанада өткіздім. Менің енді бұл шынымды айтсам, өзімнің 65 жылдық творчестволық уақытымнан сол есебім деп санаймын. Елге берген есебім. Қолымнан келгенше алдын күн осы Құдайыма мың шүкір, Нұрсұлтан әбішкімнің да бір рахмет, кең сарай салып, үлкен біздің ең үлкен осы бүкіл Орталық Азиядағы ең үлкен кең сарай салып бізге Астана операсын, сол Астана операсынан мен сол шыққаным өзімді бақыттым деп санаймын. Өйткені ол күтінішке орай менің әріптестерімнің көбі кетіп қалды, олар үлгере алмады, оның сахнасына шықпай. Көре алмады дейсіз ғой, да, айтайын дегенім, оның сахнасына шықпақ түгіл өзім де көре алмай кетті. Соның өзіне мың шүкір деймін бүгін. Мен өте бақыттымын. Сол келген дән халықтың алдына шығып, өзімнің шағын ғана күшім жеткенше айтқан шығармаларым олардың ойынан шыққан болса, мен әрине өте бақыттымын. Біздің үйдегі сіздің сіңіңіз мәз болып келді. Рахмет. Шын айтайын. Себебі өмір бақи сіз еш уақытта фонограмманы пайдаланбағансыз. Себебі неде, соны айтыңызшы? Өйткені мен кәсіби әншімін ғой. Кәсіби әншіге ұят қой фонограммамен шұғылдану. Біз қанша қышымыз келгенше тірі дауысымызды елге естіртуге тырысамыз. Өйткені ондай микрофонмен айтатын бізден басқа толып жатыр ғой. Шынымды айтсам, көбінесе өнерпаздар ғой. Біз енді кәсіби болғаннан кейін әрине елдің алдына шыққанда шынай айтсам, егер де адам тек қана осы тірі дауыспен айтқан шығарманы құлағының құрышын қандырып, жүрегінен әр береді. Қалғанның барлығы енді өзі бір кішіне серпіліп отырып, сонымен қосылып, билеп дегенде кейбірілер айқайлап та кетеді, билеп те кетеді. Біздің концерттерімізде ондай жұмыс болмайды, ешкім істемейді. Сіз тағы да бір сөзіңізді айтып қалдыңыз. Бұнда дайындаламын. Әбірине. Бір Распекке деген бір онсыз болмайды. Бір сондай бір сөз бар екен. Онсыз болмайды ғой. Дауысты жөндеу керек. Қалай оның бәрі қалай болсын бәрі? Оны мен күнде шұғылданамын. Шынымды айтсам, күнде сағат таңертең мен сағат 7-де, 6:30, 7-де тұрамын. Сон енді өзімнің күнім. 7-де тұрамын, содан кейін сағат примерно 8:30-ға дейін кішкене денемді шынықтырып, өзімше физкультура бірдемен жасаймын. Күшім жеткенше. Содан кейін таңертең сағат 9-да бізден тамақтанамын. 9-дан кейін сол примерно 11:30 шамасына дейін демаламын да, содан кейін рояльдың алдына отырып дауысымды жөндей бастаймын. Сол распевка дейміз, сол ғой. Біздің енді дауысты кішкене тренаж болу керек қой. Кәсіби әншіге онсыз қиын, өйткені біз анау орындаушылар сияқты шағын ғана 5-6 нотадағы деп микрофонға айтпаймыз ғой. Тірі дауыспен күш салып дегенде оның диапазонымды көрсету үшін, ол үшін әрине кішкене дауысты қалпына келтіру керек. Тағы да Бибігүл Ахметқызы, сіздің әкеңіз скрипкада ойнаған. Иә. Одан кейін жақсы анаңыз екеуі қосылып, арасында өзіңіз де қосылып өлең айтқан кездеріңіз бар.
Сон еске түсіргіш сон. Мені, папам менің ән айтқанымды өте жақсы көретін. Өзі білмеймін, папа осы енді кәсіби скрипкаш болған жоқ. Бірақ өзі сонда талапты, домбыра тартатын, скрипка тартатын, ол гитар ойнайтын. Енді мен қарасам, осы қай жерде екен, по-моему, Павлодар облысында ма, Сәкен Сейфуллиннің ба жоқ, біреудің музейінде болдым. Сонда мен ол кісінің сол мұражайында көргенім скрипка тұр. Скрипка тұр. Мен таңғалдым, мен онда ол кісіде скрипка тартқа. Ол кездегі адамдар, менің әкем шамалас қойынды, менің әкем қазір бейіл осы айдың төртінде 110 жасқа толды. Осы айдың төртінде? Осы айдың төртінде. Анаңызшы, апаңыз? Анам өткен жылды, 12 жылы 100-ге толды. Оларды сол кезде өзілер, сіз қостып айтатын өліңдер қандай еді сол кездері? Енді ол. Менің папам қазақ, мамам ноғай. Біздің семейден ноғай дейді, басқа жерге барым татар дейді. Жоқ, мен айтайын сізге, осы туралы әңгімі болды. Ие. Ноғай деп ені білесіз ғой, себебі неден айтадың оның бәрдіған. Ноғай деп біздің жақта да мұна Құрманғазы ауданы бар, ғәнішкені. А сіздер жақта көбісі ол татарлар енді, шын айтып өрі. Менің мамам семейдің ноғай. Ноғай дейді оң біздің енді. Мен енді кейгізі өз ара сөйлегінде ноғай дейміз. Ал бұлай басқа жерде сөйгі татар дейміз, енді қайт дейміз, татар болғаннан кейін. Мамамның әкесі татарядан келген адам екен, қазаннан келген. Ол семейде өйезінің молда болған. Сөйтсің, мүйге өйезінің молда деген, ол анау мешітті отырып, оның анау туғаған өлгенің барлығын нетіп отыратын адам екен. Түркен отыратын адам болған. Қайдым деген, мен осында ойлайым, ол сауатты адам болған болу керек, ер оның бәрі жазып отырған. Сол, енді татар болса татар шығар, қайдым біле, енді қазақ пен татардың екі махаббаттың арасында мен дүниеге келген, мен күнәлімін болған. Кейгізді маған кейбір әріптестерім, әй, сен татарғаның бар, метім сендерге не істеді мен татарғаның? Метім, әй, рахмет айтпайсыңдар ма? Менің әкем осындай қыстуып беріп, Құдайға шүкір, Қазақстанның мәдениетінің жалауын мен өте жоғары көтеріп кей. Егер мен жаман болатын болсам, онда айтар едің, әй, осы татарғаның өз, сондықтан сен жамансың деп. Мен айнеге сүйтесіндер, кейбіз әсіресе, айналайын Ерке ғали мен көп, менімен қалжындасады, екеміз замандасып ұзғай. Әй, сен мен жама болмайды сөйлеуге, сен татарғаның Маған қалжындасатын, кей жерде мен апай боп қалым оған, кей кезде қарындас боп қалым етімей, ты определес, елі мен қарындас болайын, елі мен саған апа болайын. Десім, жарай, жарай, кішкені апалығың бар оймаған деп. Соған қарағанда, сол папам көбіне татардың күйлерін ойнайтын. Ай бол болымды ойнайтын. Ал есіңе түсіруші соны? Қазір, содан кейін Биби Сараны ойнайтын. Биби Сара суға бара деген ән бар, татардың әні. Апамызшы? Мамам менің көбіне қазақшандар айтатын. Қазақшандар айтатын? Да, қарғашты жақсы көретін, оның дауысы гүрілдеген, сонда Жамал Омаров сияқты айтатын ол күті. Шыркынай. Міне операдағы тыңдаған елдерді мен өзімше айтсам, сен неге онда операдан шықы, анау әлгі ертарғында... Апамыз берді кетті ғой өмірде. Ертарғының операсында Нағжынсың әлі бар. Тамдыра-татыр. Мен оны шалқы дауысым шырқын. Сен оны басқа сөзбен неге? Метім өйткен мен бала кетім. Анаңыз айтады ғой? Менің анам айтқан метім, ол қазақтың қалған шыркынай. Содың әні күн біреулер маған тиісет. Сен Сараның айтысын неге айтасын, бұзып басқа сөз мен еттім ол өйткені, ол шывараға шой жәлі қазақтың қалығаны. Сөйтім мен кейгізді, мұнау әншілермен бәсі келесем, бетіме білмесіңдер, үндемеңдер. Әр композитор қайсы мені, мәселен қазір осы кеше концертте мен еңіліктің ариясын айттым. Туған ел деген қазақтың қалығаны бар. Туған ел деген. Туған ел, едәжі сон. Дәрі ақының ең бірінші сөздері атанам Ақпатанды тастып кетіп бір жатырым деген сөздері бар ғой жоғарды. А, орысша өлеңдер айтылды ма? Орысша дайтатын, мама мен орысша айтпақ түгіл билейді. Билейді не? Сонынген енді кішкені тілдері келін кірмейді ғой. Сама садик посадила, сама буду поливать деп. Сонды ендер, милый мой живет в Казани, я Москва река деп сөйтіп жүреді.
Вот сөйтіп жүргенде, значит, мен енді көбіне, мен білмеймін қандай енді айтқан, бірақ мен өте кішкентаймын, мен 5-6, 4-5 жасым. Мен шынымды айтсам, кей кезде мамама айтамын, мама, мен есімде, мен осы кішкентай кезімде сен Роза деген сіңілім болды, сен соны Розаны тудың, содан кейін менің әжем оны әкеліп менің қойныма салды. Өз жылан сонда қайдан есі, сен шақ жастасын де. Сондықтан менің өзі есімде 3 жасындағы өмірім. Туған вақиғалар дейсі. Да, туған вақиғалар менің есімде бар екен. Содан кейін папа менің... Онында мен естім, онында мен оқыдым. Иә, содан кейін... Біздің ағамыздың анаңызды алып қашқан кезде... Ой, әжем оның түрмегі жаба жаздады. Бірақ та... Бәріміз әжеміз өшін алтынды ғой. Алды үлкен қызын алды. Үлкен қызын өзі де қолды. Үлкен қызын алып кетіп, ақырын не қарсы нетті ғой оны, тәрбиеледі ғой. Біз келсек, бізді менсінбейтін. Әжемді әне дейміз біз енді. Әне, маң қағазақтар келді дейді. Белгілі апай, сіздің атында халықаралық ән байқауы бар. Биыл осы 8-ші рет өтті осы ән байқауы. 7-ші рет. 7-ші рет. 7-ші рет өтті өтті мінекей. 7-ші рет. Қатысушылар қанша елден келді? Жалпы деңгей өсіп келетір ме жоқ па? Өсіп келетір. Біздің лауреаттар... Көңіліңіз тола ма осы қанша? Көңіліңіз тола ма? Ой, биыл көңілім болған мен просто жүрегім жарылырды болды. 46 адам, 65 адамның 46-сы келді бізге. Өйткені кейбіреулері виза алмай қалды, кейбіреулері қаражат таба алмай қалды. Ол енді жастар ғой, бәрінің мүмкіншілігі болмайды. Сол таба алмағанның тауып келгендерінің бәрі 46 адам, соның ішінде 8 ақ қыз бала болды. Қалғанның барлығы... Неге қыз баланы аз деп? Әрде ер балдарын болған жақсы қалайсыз ба? Жоқ, жақсы ғой. Ол бұрын тек қана қыздар көп болатын. Және де сапраны деймін жүнішке дауысты. Сапран деп басымыз қатқан. Бұл мен айттым, мен енді осы әлігі Ари Рудольф Багемадан, Пученидің. Содан кейін Төлебаевтың мен көрдіңіздің ғайын құлаған Абайдың сөзінде жазған. Содан кейін жарт бітпес қара көңілім не қылса да деген Мұхамеджановтың Абай атамыздың сөзін. Мен олан дердім, мен осы көпке дейін тыңдағым келмейтін шығар, өйткені шаршадым. 38 адамның барлығы шығып, енді обязательно программа ғой. Оны айтпауға болмайды. Тенорлар обязательно Төлебаевтың мен көрдіңіздің ғайын айту керек. Баритон, бастар, олар жарқ етпес қарай көрді. Олар бәрі салыстырасыз ғой, кімнің қалай айтқан? Ах, как же. Салыстырғанда обязательно оны ең жақсы айтқан адамды марапаттаймыз оған. Оған премия береміз, онсыз болмайды. Соның ішінде енді жігіттер әрине керемет. Әсіресе біздің қазақтың балдары просто сонда мен... Қуандым. Енді мен шынымды айтсам, осы біздің конкурсы, мен қуам жүрген біздің балдардың барлығы керемет жақсы шығады. Осы Талғат Мұсабаев біздің бірінші гран-при алған бірінші конкурсты. Ешқашанда мен ешбіреуінде, ой, біздің әнші еді, оған бүйту керек. Сөз айтпайым, барлықтары бірден бағаны оң қояды бітті. Содан кейін екінші Мизук деген бір әншіміз болды, ол біздің осы Көкшетаудың қызы. Міне, көкші, мүзік деген. Ол екінші турда, екінші конкурсы, ол лауреат болып, гран-при алып кетті. Қазір Австрияда контрактымен, сол кезден бері контрактымен әлі күнге дейін Австрияда жұмыс істейді. Міне, қараңыз. Ол енді біз үшін мақтаншы емес, ол Қазақстаннан келген әнші, қандай лауреат, Бибігүл Төлеген, а кім Бибігүл Төлеген, Бибігүл Төлеген президент, ол Қазақстан, кім Қазақстан? Қазақстан Назарбаев. Әкші біздің еліміздің атын көтеріп, Южный Кореядан бір жігіт келді. Енді қайсын айтты? Қараторғайды айтты. Қазақша? Қазақша айтқанда сондай майын тамызу айтты. Мен сонда айттым, мәй, қазақтың балдары, мінекей, үйреніңде қалай қазақтың әндерін айту керек. Ол да бізде жүлде алып кетті, қалғанын айтып. Ол қазір Лондонда Ковен Гарден операда әнші. Вот менің лауреаттарым қазір бүкіл жер жүзінде, Италияда, Францияда бар, Ресейдің әншілері бүкіл шет жеріне аралап жүр. Бұл Башқұртстанда мына Каримова Альфия қазір біздің театрда жұмыс істейді. Бүкіл жер жүзіне әйгілі ақын әнші. Әнші болды. Вот. Енді бүгінгі конкурсымызда Саратовтан келген, Метімі біздің Саратаудан келген қыз жарайды. Күлдім, Оралдың көршіміз екен ғой деп. Оғыз гран-при алып кетті. Енді кім білсін? Ол да жаңа өсіп келеткен жасқа 27 жаста, бәлкім ол да өсіп бүкіл жер жүзіне біздің Қазақстанның атын ашты. Өйткені бірінші конкурс.
Вот соған қарағанда мен мақтануыма болады. Биыл анау Маңғолдан келген бір керемет жақсы бала келіп, ол бірінші жүлде алып кетті. Бибігүл апай. Енді қайта берсе сөзге әншілер көп. Иә, қазіргі қазақ эстрадасының алысы қалай өзі? Сіз менен соны сұрамаңызшы. Мен эстраданы түсінбеймін. Мен оны білмеймін. И мен шынымды айтсам, мен оны сүйсінбеймін. Осы маған көп ренжиді. Ананы айт, мынаны айт, мен қалай айтам? Мен кәсіби әншімін. Менің олар туралы пікір айтуға қақым жоқ. Мен олар қазір жеттей бастаса, мен үшін олар вообще ана жерде жатқан мусор, шөп. Олар елдің алдына шығып, өздерінше бірдемені орындайды, бір бес нотада өздерін сол жұлдыз мынау. Мен айттым, айналайындар, ешқашан маған жұлдыз демеңдер. Ешқашан маған аңыз демеңдер. Менің кеудеме үкімет бір жұлдыз тақты, соның жетіп отыр. Керек жоқ, болмаймын мен. Енді екіншісі керек енді. Жетеді осының өзіне тәуекел, Құдайыма тәуекел. Амал есен жеткіземіз оны да ең басына. Құдай тағалам, осыларымызды енді алып жүруге маған Құдай тағалам күш қуат берсін, соның барлығын мен өзімін. Александр Зацепенің концерті болып жатты. Иә. Сол кезде суық хабар келді. Ой. Ермек ағамыздан жоғалтып алды. Ол кезде мен сізге айтайын, сол кезде ән салып тұрған адам жыламаған адам болған жоқ. Біздің жүрегімізге просто біреу тас лақтырғандай болды. Әдейі істегендей сол күні. Әдейі істеген постоянно соң дауысы құлағымызға келе берді, өйткені фонограмманы қоса берді. Жүрегім сондай қатты ауырды. Осыған байланысты, Бибігүл апай, залда отырған сіз пікірді білсеңіз, Ермек ағамыз бен Бибігүл апамыз неге қосылмады екен, неге бір семья болмады екен, бір сөз болып жүрді, шын айтайын. Оны сіздің кішкене бір жылап, лебізімен бір көрсеткен неңізде болған сияқты деп ойлаймын. Күлдірдіңіз ғой, аяғындасын. Ондай сөздер көп болды, бірақ та Ермек екеуміз біз қарындасты ағалы болып кеттік. Қашан да болса, ол маған аға, мен оған қарындас, ол маған даже ұрсуы да болатын, мен оған ешқашан да сөз қайтармаймын. Қандай ұрысса, нетсен демеймін. Өйткені ол менің жасы да менен үлкен, жолы да менен үлкен, менің алдында ол қазақтың атын менен бұрын шығарған, сондықтан оған оның алдында шуға мен ешқашанда. Мен қашанда болса айтатын, біздің алдымызда жүрген Серкебаев, Ермек, содан кейін Роза Жаманова, содан кейін мен. Солардың артынан әуірмелеп келе жатқан. Сондықтан мен айтам, қашанда болса Ерекең маған ұрсатын кейгезде мені, қалай болса балағаттайтын, үндемеймін. Сонда маған айтатын, Төлегені, сенің басқа менің осы ашуымды ішім көтеремін, неге сен үндемейсің? Мен айтам, қазақты бір мақал бар. Әй, сен сыртынан боқтаған қатты боқтай ма, ішінен боқтаған қатты боқтай ма? Мен сондықтан сен менімен ойнама. Қайдан білесің, мен ішімнен сені сөзді ішімді кептіріп жатқан шығарсың. Татарский крот дейді, ол да маған тиіседі. Мен айттым, ну ты то зачем трогаешь? Сенің де шешең татарға қойды. Сөйтіп күлдіретін. Енді кезінде Роза Бағлан апамыз талай айтып жүрді ғой. Иә. Мына Сталин кездерінде ғашық болған азаматтар көп болған кезінде, сондай сіздің де өмірбаян басыңызда болды ма ондай мәселелер? Биліктегі жүргендер. Мен ондаймен мақтана алмаймын. Ондай болғанда жоқ, болмайды қойсын. Керек жоқ. Әрине сыртта маған бәлім ғашық болған жігіттер болған, енді ол кімді қай әртіске де болса қызығады, еркекке де, әйелге де, жігіттерге де, қыздарға кімді болса қызығады. Әлі немене кім Мұхамеджан Қаратаев ақсақалмен бірге біз Египетке бардық. Сонда әбден не болса соны сөйлеп, Бибігүл Төлегенова Египетке барғанда анау кімге Қаратаевқа күйік шығам етмес үшін. Сонан кейін әбден жыны келгеннен кейін ол кісі қарап-қарап, айналайындар, қымызды кім ішпейді, қызға кім қызықпайды, немене сонша тиісе бер? Қызым кешір дейді, кешір. Сонда мені кешірім сұрады, әбден мыналар басымды қатырды. Сонан кейін мен мәжбүр болдым айтуға, немене сонша қайта-қайта жақын деген адамның бәрі уже қосылып кетеді, ұят емес пе деп. Мен айттым, енді біздің қазақтың менталитетіміз сол, біреу сенің шынтағыңнан ұстаса бітті. Ол елдің алдында шынтағын кім білсін, ана жақта қалай жүр деп. Сондай сөздер көп еріп жүреді ғой. Бірақ менде ондай сөз болған жоқ. Бір менің бір кезде бір Димаш Ахметович уже пенсияда кезінде, мен оның ол кісінің қорының мүшесі болдым. Сонда үйіне барғанда бір
бір бәңгім елестің әшейін бұлай шай ішіп отыр, маған айтады, көп адамдар туралы неше түрлі, ой, сіз әртістер біріңізге біріңіз жаза бересіздер, ой, кім кіммен жүреді, кім кіммен нетеді, қандай болатын, бәрі соны бізге жазып отырады, біз оны со бәрін отырып сөйтіп қарап жөндеп отырамыз дейді. Сонда мен отырып дейтім, Димаш Ахметович, бәрін айтыпты мені демейсіз, мен туралы сізге біреу бірдің, жоқ, сен туралы говорит, ана большая труженица, өте үлкен еңбек қор деп айтты. Мен айттым, тентектеп ешкім айтқан жоқ па? Жоқ, жоқ айтқан жоқ. Мен айттым, мына менің аға сондай бір жаман мінезім бар, мен енді рабочий класстан шыққанмын ғой. Мен айттым, егер де мен кейбір үлкен адамдар болсын, кім болса да, мен айттым, мына шегінен шығып бара жатса менің анау рабочий не қаным қайнап кетіп, кей кезде мен айттым, жаман болып кететін бар. Қой қызым, ондай сенен шықпайтын шығар. Мен айттым, егер де қызыңыздың мінезін білмейсіз, мен айттым, сахнаға шыққанда әрине мен сыпайымын, бірақ маған жыныма біреу тиісе, мен айттым, менің рабочий. Мен постоянно айтам, тиіспеңдер менің рабочий классыма, әйтпесе пожалеете. Алмаған атағыңыз, салмаған әніңіз, бармаған еліңіз аш шығар. Ал орындалмаған армандарыңыз бар ма бүгінгі күнде? Енді қазақта мақал бар ғой, армансыз шайтан ғой деп. Тек шайтан болады деп. Әр адамның өзінің арманы болады, бірақ та менің енді оншалықты жүрегімде сонда күдік қалдырған арманым жоқ, Құдайыма шүкір. Мен өзімнің еңбегімде өте бақытты адаммын. Ел мені қайда барсам да, ауылға барайын, қалаға барайын, басқа мемлекетке барайын, қай жерге барсында ел жеген асын жерге қойыптың мені қарсы алады. Содан артық бақыт не? Қандай бақыт керек маған? Құдайыма мың шүкір, тек Құдай денсаулық берсін, содан мен айырмасын, әлі қолымнан келгенше елдің алдына шығып, өзімнің тірі дауысымды көрсетіп, құлағының құрышын қандыратындай жағдайым болса, менен бақытты адам жоқ. Тағы да бір сұрағым бар сізге қоятын деген. Бибігүл апай, қатарыңызда жүрген, елеусіз қалып жатқан әріптестеріңіз бар ма? Өмірден кеткен, ай, осы туралы мен міндетті түрде айтуым керек, осы туралы міндетті түрде мен жазуым керек, қалсын ертең тарихта деп. Енді менің ондай қасымда нелер болған жоқ. Болса, егер өздерінің сол семья құрып, басқа жерге кетіп, әлгі кейбір нелер болады ғой, кішкене жұмыс істеп, ана қиыншылық түсе бастаса, төзе алмай қашады. Кейбір адамдар болады, осы әлгі не былай мақалмен айтқанда, жеңілдің астымен ауырдың үстімен жүретін. Мен ондай адам емеспін. И мен ондай адамдарды түсінбеймін де. Егер мәдениет саласына адам баласы аттағаннан кейін, одан уже қайтуға болмайды. Егер бір рет қайтсаң, уже қайталап бара алмайсың. Мен сізге айтайын, менің өте жаныма шеттін бізде Аманжол Сембин деген керемет әнші болды. Оны мемлекетте көтерді, Димаш Ахметовичті көмектесті, Москвадан да оны берді, Италияға да оны көңіліне апарды. Керемет дауысы, керемет әдемі болатын. Бірақ та вот Сембиндікті көтереді дегендей, ол бала кішкене соны көтере алмады. Сол шығып кетті, күйтті. Содан кейін біздің енді жол ара оның, мен ойлаймын, өзі емес, қасында жүрген адамдар кінәлі. Ондай адамдарды біз ондайдан қайта қашыруымыз керек. А олар наоборот қасына келіп, ой, айта, сен сүйттің, ой, сен той жақсы, анау жаман, сен жақсы. Ондай сөз айтуға болмайды. Біздің мәдениет саласында бәсекесіз өмір жоқ. Бірімен бірі салысып, егер де мен мынадан жақсырақ айтуға тырысуым үшін, мен еңбек етуім керек. Тек қайша мен қомпайып отырып, іштеме ала алмаймын. Егер жұмыс істемесем, қандай істесем де, кей кезде менен, осы біздің конкурстың несін айтайын, кей кезде жоқ деген әнші, қарасын екінші турдан шыққанда ол ананы жегіп кетеді. Жақсы айтып келе жатқанды. Сол сияқты кейбір біздің осындай жастарымыз бар, келе жатады да бірде тоқтайды, соған әлгі қомпай, ой, мен алдым сөйтім, алдым біттім деген сөз, біттің деген сөз. Ешқашанда алдым, жеттім деуге болмайды. Міне, мен қазір уже қаншама жасқа келсем дағын, ешқашанда айтпай, мен жеттім, мен болдым, әлі де менің еңбекінен дейтін уақытым жоқ. Өле-өлгенше мен қара жерге түскенше, жан басым жатқанша, мен еңбек етемін. Үйтпеуге болмайды. Егер мәдениет саласына келдің, сөйту керек. Ол сондай жұмыс. Сондықтан мен сен бенді дәрі шынды айтсам,
ол жаман болып жүрді. Содан мен бір күні мен оны көрдім, меттім, айналайын, ұят емес пе? Сен сондай дауыспен үкімет саған қаншама қаражат салды. Я түсінем, өз сондай қарапайым бе деді болса. Жоқ, түсінем деді. Меттім, сен осы өзіңді қолың алшы. Осы мереттім, давай театрға бар, екеуміз қыз Жібекті айтайық деді. Мен 54-ші жылы консерваторияны бітіргеннен кейін театрға келіп, театрдың өзімнің әлгі ең бірінші партиям, енді танылу үшін айтатын партия керек, Ригалеттадың Жилден айттым. Содан кейін, бір жарым жылдан кейін, тіліме байым, мен өзім кінәлімін, ондайым болды. Жас кезімде кішкене тілім бос болатын, ойлағанда айта салатын. Қатты айтты сіз? Қатты айтқанда, видимо, өте қатты айтқан болуым керек. Бір үлкен кісінің ақылын жынына тиіп, мен филармонияға жіберді. Филармонияға Құрманғазы оркестрін, әлгі орыс айтады ғой, не было счастья, да не счастье помогло деп. Менің мың рахмет айтатыным, радиода жұмыс істегеніме, репертуарымды осындай қып жинадым, қазақша, классика, орысша. Мен даже ол кезде көптеген біздің батыс, орыс классиктерін қазақшаға аударған. Сол мен әлі Мүслим Абдуллин соларды айтатын. Соғыны мен естіп қызық, мен де қазақша айтқан нелерді айттым. Қазір маған да есіңізге түсірдіңіз. Баяғыда мен қазақ телефильмде жұмыс істедім. Иә. 60-шы жылдардың ортасында. 70-шы жылдарына таман бір жарым сағаттық сіздердің концертіңізді жазғанбыз. Телестудияда мына. Не болған шығар. Мир көшесінде 170. Иә. Сонда кезде. Вот. Соны айтайын дегенім, вот содан кейін мен сол сенбінді көтердім. Көтердім. Қыз Жібекте екеуміз айттық. Сон мен вот 54-ші жылы айтып келе жатырдым. Мен 56-шы жыл филармонияға жіберді. Құрманғазы оркестріне жеке әнші болып бара. Маған просто гастрольге барасың деді ғой. Мен іштеме білмеймін. Жарайды деп 3 ай жүрдік қой. Ауылды мекенде аралап. Атырау, Орал, Ақтөбе, Қызылорда, Шымкент, Жамбыл. В общем, көктемде апрельде кеткен адам, осы июнь айында ма, мен июль айында үйге қайттым. Келсем, біздің театрымыз отпускада, верне гастрольде. Содан олар гастроль жүргеннен кейін мені тағы оркестрмен мына жаққа жіберді. Семей, Талдықорған, Қарағанды, Павлодар бәрін алып. Келсем, олар отпуск кетті. Содан кейін отпускадан кейін мен де келдім. Келгеннен кейін келсем, Райхан Жумич деген Жумичтегі бізде директор болды филармонияда. Әй қыз, сен осы филармония келші, мен сен мынандай дәрежеге жеткіздім, келші келші деп. Сон мен тек келсем, ол кісі фойеде жүр екен. Не қып жүрсің сен қыз деді. Мен айттым, мен осы аға келдім, не болды гастрольдің. Сен мен, ой сен жаман қызсың деді. Мен неге? Мен дейді, ана филармонияда сөйгенде сен шақырып келмедің. Енді мен театрға кеттім, сен театрдан кеттің. Мен жоқ, мен театрдан кеткен жоқпын. Мен тек гастрольге бармын. Жоқ, сен қазір Құрманғазы оркестрінің әншісің, театрда сен жоқсың деді. Басыма тас түскенде болды. Шошып кеттім. Содан кейін мен 15 жыл концерттік жұмыспен шұғылданып, бүкіл Қазақстанды араладым, Советтер Союзына бардым. Айналайын Құрманғазы оркестр арқасында мен Алматыға келгенде кітапта да оқыған шығар, қазақша бір сөз білмеймін. Жауап бере алмаймын, тыңдаймын, түсінемін, бірақ сөйлей алмаймын. Осы Құрманғазы оркестрімен жүріп, радиода жұмыс істеп жүріп, мен қазақша тілімді қазір сөйлейтіндей жағдайға жеткіздім. Мен сенбеймін адам үйрене алмаймын дегенге. Егер шын ықыласымен берілсе, ол обязательно соның барлығын үйренеді. Вот, сондықтан әлгі жаңағы айтып кеткен сенбенді тарттым. Екеуміз, мен келдім. Мен айттым, мен дебютті айтам, давай екеуміз айтайық. Сен Төлегенді айт, мен Қыз Жібекті айтайын деп. Көп көрім, екі күн спектакль болды. Анау театрдың есігін сындырып кетті. Енді елдің қызық қой. Қалай Төлегенов филармонияда 15 жыл, мына жерге келді, қалай болар екен деп. Енді сен бен жаңа қайта келді деп. Қайтайын енді, содан кейін тағы да бір-екі спектакльді айтты да, уже дауысы да оның. Отырып қалған? Отырып қалған, жақын жерден естілейді, алыста жоқ, дыхание жоқ, басыл звук жоқ. Сонды мен, өпшім, жүрді-жүрді де тағы да салынып бетті соған. Нақыры жүріп-жүріп, содан кейін енді, видимо, әптен шаршағаннан кейін, солына Жүргенов академиясына бар, сол сабақ беріп жүріп, өкінішке орай керемет әнші еді, керемет, түр десе түрі бар, дауыс десе дауысы бар. Просто аяқ астынан сол бала, біреу оның обалына қалды. Ол өзі емес, біреу қалды оның обалына. Бүкіл ел обалына қалды деп айтуға да болады. Сіздің айтуыңызға қарағанда. Мынаның арқасында құртты да жіберді. Ондайларымыз көп, өкінішке енді.
Бүгін Бибігүл Ахметовна, айтыңызшы, соңғызды бұнда еліміз үлкен жетістікке жетіп жатыр ғой. Бұның барлығы. Құдайыма мың шүкір, мың шүкір. Сіздің үлесіңіз бар осыған байланысты. Тәуба дейміз. Айтар едіңіз, тағы да кімдерді қосар едіңіз осы? Сіздің үлесіңіз бар осы бүгін міне. Егеменді ел алдық міне кей. Иә. Халқыңызға не айтасыз? Осы егемендігімізден Құдай бізді айырмасын. Ең үлкен дәреже сол бізде. Елім аман болсын, елбасым аман болсын, жерімізде тыныштық болсын. Осы айналайын малымызды бағып, егінімізді өсірейік. Сонан басқа бізге ештеңенің керегі жоқ. Осы ойран-тойраның барлығы жан жақта жүре берсін. Соны тек қана құлағымызды естіп, теледидардан көрейік. Рахмет сізге. Бибігүл ахметовна, сізге көп рахмет. Алла тағала сізге денсаулық берсін. Әмин айтқаныңыз. Осында жақсы тапта кездесіп жүрейік. Бірге болсын, бірге болсын. Ал, рахмет сізге. Аман есен болыңыз. Мынау хабар агенттігінің атынан сізге деген мінекей. Қошемет. Рахмет. Ой, рахмет сізге. Ой, қандай әдемі ғой мынау. Гүлдің патшасы бар. Роза деген. Келесі үлкен шаман сау болыңыздар, құрметті көрермен.